қабағынан қар жауған қараңғы бұлт жоғалды қасқар алмай бет ауған қаһарлы желге оңалды көшейін деп қыбырлап ел қыстаудан қозғалды жаралы жүрек жыбырлап жазылмай жалғыз сол қалды қырдан ойға дүбірлеп жас балалар шуласты күн шуақта күбірлеп кемпір шалда сырласты қыз бұз бала, бәрі бөлек әзілдесіп дуласты өліп қалған сом жүрек оят да тұрмасты бетіме жылы тиеді күнге үйдегі күн шуақ жан жылыны сүйеді жанға рахат осы уақ өлі жердің сүйегін тірілтті жайнап жапырақ жаралы менің жүрегім жайнай алмас ол бірақ күн нұрымен көгеріп жауқазын шықты жалбырап жер жүзіне өң беріп қызыл -гүл бітті албырап тоң еріді қар етіп, жан жануар балбырап қайғылы көңіл тырп етіп қабағын ашпас салбырап қолдағы малға төл еріп жандыдан өсіп жан шықты жаңадан құдай жан беріп неше түрлі мал шықты қатып қалған желіннен қаймағы бар бал шықты қайғылы біздің көңілден қайғырған сайын қан шықты жер жүзіне нұр жауып күн жылынды шөп өсті бие байлап қой сауып буаз малдан түлесті. жанған оттай жалындап жайлауға қарай ел көшті жанбақ түгіл жабырқап жаралы жүрек қай өшті көкарайға қонғанда қозылар ойнар дүркіреп жаздың күні болғанда жаңбыры жауар күркіреп жаралы біздің көңілге бір тамбайды сіркіреп таяды ғой өлімге қақырық басты кіркіреп амандаса келісіп бір бағланды сойғызар кел деп аяқ берісіп қымызға әбден тойғызар тері жадырап жайылды дене балқып бойғызар, қайығы менен уайымды ойлауды да қойғызар бағлан етін балқытып біріне бірі жедесіп шаттанысып шалқысып кем кетігін теңесіп әзілдесіп аз сөзге қылтың етіп егесіп сөз қылар екен сол кезде біз байғұсты не десіп адал кісі еді деп алғыс айтып алғайма аз кем олда жеді деп әйтпесе сөгіп қарғайма. ма ақылы болса кешер ақ алладан сауап алмай ма алал -ал еді десер ақ тәңір алдына бармай ма? мен бір тілсіз көлікпін басма соқпа дауың жоқ тепкілеме өлікпін шайтаннан басқа жауым жоқ қызығып сендер ұмтылар қасыма ерген қауым жоқ жазамды кешіп ұмытыңдар жазадан сірә сауың жоқ мен кеттім де сен қалдың зияным енді тиеме, неңді жұттым неңді алдым кешсеңші жалғыз үйеңе. Сағында сауап керек қой кім сенеді дүниеге осыны білген зерек қой жолық басын киеңе жоқ болса ақың өзімде қалғандарды зарлатпа өтірік болса сөзімде оныма менің алдатпа ақың болса бет алып көп жетімге қарғатпа өлгенге өтірік дау салып қайыңды талға жалғатпа өлген жанның моласын тепкілемек өнер ме онымен қайтып оңасың ойласаң пайда келер ме өзімнен басқа өргім бар бәрінде де жеңдім дей берме алдыңда қиын бір күн бар аптығы басып елерме. ме ақың болса басымда осы күнде мен өлтір отырмын ғой да өзіңнің жазаң деп өлтір жазам болса тартайын қолыңнан келсе ән өлтір обалымды артайын қызықсаң босқа жән өлтір ол қолыңнан келмесе ойнақтама дулама ойлашы өзің ендеше соған көңілің толама. еркек олай болама, ол емес қой оңғаның мұнымен кісі оңама. біреудің мінін кешірсең сағанда құдай кешеді бәрінде қылмай есірсең төбеңді әлі теседі көңілі жұмсақ адамның күрмеуін алла шешеді рақымсыз пейлі жаманның орына дайын деседі мен досыңмын жау емес еліре берме қайтату ту жүрегім дертті сау емес сол себептен сөзім у Ашшы деп алмай қоймаңыз аңсағанда керек су абайлап артын ойлаңыз алды ғой алдап өңкей қу мен өтермін кетермін жоқтарсың мені бір кезде жәрдемі тимес нетермін білгенім осы бір сөзде мақсатың қайсы десең кім осының түбін шын көзде бар ақылым осыным айтарым жоқ тіпті мақсатың болса орынсыз сілкініп жүріп сыға бер жолдасың болса тойымсыз көзіңе құмды тыға бер қызығып жүрген ісің кім ерте септеп ұға бер сенісіп жүрген кісің кім жалмауыз болса жыға бер мен жау болсам кім досың байқадың ба оны өзің өзгелерден сен шошын жау десең де мен көзің түбінде менде айла жоқ аллаға дайын мінезім тойымсыз қудан пайда жоқ шын жақындық бұл сөзім аллаға айла қылушем, жау жықпасын туды деп сескеніп бертақ білеушем ішкізер қулар оды деп жазалы қылмас құдайым айланы ақпен жуды деп деушедім өстіп шыдайын құрытпас қуды деп мен көргенді көрмейді ау қайратты өңкей батырым қайтейін тоқтау бермейді ау қузалым деген кәпірің ұқпаған соң лажым не жан досым мен жақыным ұққаның болса қамын же оңдасын құдай ақырын қу менен сум бейледі берекелі байымды бәріміз дұндай иіледі сіңіртпей ішкен шайымды күйдірген соң шыдатпай көре тұрып жайыңды кім айтады мен айтпай сендерге деген уайымды